Алматыда Жээнбет Батыр тарихи тұлға атты республикалық ғылыми танымдық конференция өтті. Рухани жаңғыру бағдарламасы аясында ерлік жолын үлгітуге арналған шарада жиналғандарға белгілі ғалымдар батырдың өнегелі өмірі туралы айтты. Сыртқы жаулармен шайқаста ел бірлігімен жер тұтастығы үшін күрескен Жээнбет Батыр Байқошқарұлы ерен ерліктермен көзге түсіп, Қаратаудың жас жолбарысы атанған. Абылай хан заманында болған барлық қиян-кескі шайқастардың бел ортасында жүрген. Жээнбет Батыр туралы деректер Мәскеу мен Қытай архиві, ел ішіндегі тарихшы шежірешілердің жазбалары мен ауызекі әңгімелерде сақталған. Жээнбет Батырдың ол 17-ші ғасырда сол жоңғарлармен соғысқан кезде ел үшін, жер үшін өзіміздің ата-бабаларымыз осы бүгінгі күнде армандай келе өз жанын пида еткен бабаларымыз. Сондықтан да Жээнбет Батыр деген ән дүниеге келіп отыр. Құда қаласа, бұл батырлықты, өткірлікті, өжеттілікті, қайсар мен қайраттылықты жастарға өскелең ұрпаққа үлкен өнеге болады деп сенемін.